الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على барлық мақтау он сегіз мың ғаламның раббысы алла субханла тағалаға сан шүкірлер болсын мақтаулар болсын пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа саллаллаху алйх дүр салауаттар болсын міне құдайға шүкір қасиетті көптен күткен қасиетті рамазан айымыз келіп алланың қалауымен енді міне соңына келіп жатырмыз биылдыққа биыл біздің 2023 жыл қазақстан мұсылмандары діни басқармасының жариялаған жылы яғни бұл жыл ислам және ізгі қоғам деп жарияладық алла тағала халқымызды қоғамымызды әрқайсымызды ізгілікке алла тағала өзі бастасын алла тағала берекесін берсін енді қасиетті рамазан айымыздың міне соңы келіп қалды алдымызда айт келе жатыр біздің негізі ә, ислам тарихында ә, екі үлкен мерекеміз бар ол ораза айт пен және ә, құрбан айт ал енді ә, осы біздің қасиетті рамазан айында мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сахабаларға өз уақытында кезінде ә, жариялап айтты бұл қасиетті рамазан айының ішінде құран түскен айдың ішінде бұл қасиетті түн бар ол қадір түні деп аталады деді міне бүгінгі ә, ә, таңда осы біздің халқымыз жылдан жылға ә, осы дініміз асыл дінімізді терең шұқыр Ө, көбірек мағлұматтар алып үм, біліп келе жатыр енді біздің мынау осы қасиетті рамазан айында ертең мына қазір ақырғы он күндіктің он күндікте тұрмыз ө, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сахабаларға айтты қадір түнін соңғы он күн он күннің тақ күндері тақ кештері тақ түндерін күтіңіздер сол қадір түні сол уақытта келеді деп пайғамбарымыз саллаллаху айтқан міне құдай бұйырса бүгін қадір түні деп отырмыз 26 алтыншы кешеден 27-ші түнге ауған түні мына қадір түні деп отырмыз қазір біздің еліміздегі қазақстан еліміздегі барлық мешіттерде көп мештерде осы тарауих намазымен бірге қатым құран оқылып жатыр қатым түсіріліп жатыр. біздің енді жобалап айтатын болсақ шамалап ә, республика бойынша 700 жүз мешіттен астам мешітте қатым түсіріліп жатыр сол тарауих намазында оқылып жатыр бұл да бізге берген алла тағаланың берекесі себебі қатым оқылған жерлерде мешіттерде ортада өзе, ол жерді сол мұсылман қауымын сол жамағатты алланың қалауымен әміріменен періштелер түсіп періштелер қоршап тұрады деген сонда әрбір сол адамдардың қатымға қатысқан сол құранды тыңдауға келген адамдардың жүректерінде қалыптарында сакина пайда болады деген сакина деген не ол жүректің қалыптың көңілдің тыныштығы деген мұсылман адамға бұл ең үлкен нығметтердің бірі бұл періштелердің сол орынды қоршап тұруы соған тілектес болып тілектері қабыл болсын деп тұрғаны міне енді қадір түнін алла тағала қасиетті кітабымыз құранда Бұл қадір түні құранымыз біздің қасиетті кітабымыздың түскен түні міне құранда айтты қадір түні бір түн мың айдың жақсылығынан ізгілігінен сауабынан артық деді яғни мың айымыз шамамен 84 жыл болады екен міне сол бір түніміз қадір түніміз 84 жылдағы істеген сауапты істерімізден ізгіліктен артық жақсырақ екен сондықтан да міне бір адамның өмірінде қанша қадір түні болады алла бұйыртса міне алла тағала міне қанша бізде сауапқа иеге болатын жағдайымыз бар мүмкіндігіміз бар екен аллаға алла тағалаға сан шүкірлер болсын ал енді осы ә, түскен қадыр сүресінің жаңағы дауамында дейміз ғой ә, жалғасында ә, бұл мың айдан артық және де сол түні қадыр түні алланың әміріменен көктен барлық періштелер түседі деді сол періштемен бірге оррух дейді яғни жебірейіл періште түсет, енет деген сол періштелер таң атқанға дейін әрбір иманды әрбір мұсылман пенденің үйіне кіріп үйінде болып нәзіл болып міне дұғаларыңыз тілектеріңіз қабыл болсын деп сол періштелерде өздерінше дұға қылып біздің тілегімізге жасаған ғибадатымызға әрбір сауапты істерімізге тілектес болып қабыл болсын деп тұрады екен таң атқанға дейін міні осы жерде бір айта кету керек көпшілік білмеуі мүмкін ә, алла тағаланың жаратқан періштелері көп қой бізге көрінбейді біз білмейміз бірақ әрбір пенденің әрбір адамзатының жанында әрдайым жүретін періштелер болады сондай періштелердің түрлері болады оны рахмат періштелері дейді рахым періштелері дейді мейірім періштелері дейді кей уақытта осы пенделердің үйіне ә, періштелер кір, кірмейтін жағдайлар болып қалады міне біз қадір түнін айтып жатырмыз түнде әрқайсымыздың үйімізге періштелер кіріп оларды тілектес болып әмин де деп айтса деп тілейміз үміттенеміз бірақ ә, кейбір үйлерге періштелер кірмейді ол қай үйлерге мысалға мынау айталық мынау ренжіш бар үйде ә, кек сақтаған үйде жаңағы ей кешіре салсайшы бауырым десе жоқ кешірмеймін десе сол кешірмеймін дейтін үйде періште рахмат періштелері мейірім періштелері кірмейді деген иә yeah. екіншіден арақ шарап сақталған бар үйде тұратын үйде арам тұратын харам тұратын үйде бұл періште кірмейді деген үшіншіден жаңағы ит бар үйде енді өкінішке орай кейбір өздеріміз үйдің ішінде өзі тұратын өмір сүретін тамақ жейтін орында яғни үйдің ішінде ит асырайды ит бағады бірге тұрады ол да бұл біздің дінімізге де салтымызға да келмейтін нәрсе осыны айта кету керек міне ит бар үйде үйдің ішінде болға, болса онда періштелер кірмейді екен ал енді төртіншіден мынау ғұсыл дейді ғұсыл тәрет дейді сумен құйынып суды құйынып тазару дейді бұны ғұсыл дейді ғұсыл дәрет дейді немесе осы ғұсылы жоқ үйде сумен тазармайтын адамдардың үйінде ол үйге періштелер кірмейді деген ал енді біз қадір түні алла тағала сонша періштелерді жерге әмір қылып түсірсе менің пенделерімнің дұғасы қабыл болуын сендер де тілеңдер десе періштелер түскен жерде берекет болса нұр болса жақсылық болса ізгілік болса ал біз бәріміз деқаау қалаймыз, қалаймыз періштелер үйде болғанына сондықтан осы жағдайда біз өте бір абай болып осын жақсы түсініп алуымыз керек құрметті жамағат ал енді қадір түні бұл жалпы рамазан айы рамазан айы бір ай болатын болса рамазан айындағы әрбір шауапты істеріміз басқа айдағы емес басқа уақыттағы емес тек осы рамазан айында әрбір істеген сауапты істеріміз 700 есе көбейеді екен көбейеді екен нәпіл құлшылықтарымыз парыздың орнына жазылады екен ал парыз құлшылықтарымыз жетпіс есе дәрежесі көтеріліп сауабы көбейеді екен міне біз қадір түнінде алла тағаланың берген нығметтерін пайдаланып мүмкіндіктерін пайдаланып елімізге халқымызға болашағымызға ұрпағымызға елдің тыныштығына халықтың бірлігіне деніміздің саулығына осындай жақсы жақсы керекті ә, дұғаларымызды тілектерімізді өзімізге керекті өз басымызға керекті осындай мұқтаждықтарымызды жаңағы алла тағаладан сұрауымыз керек екен өйткені бұл қадір түні дұғалардың тілектердің қабыл болатын ә, түні екен бұл мың айдан артық жақсырақ түн екен міне сондықтан құрметті жақсылар ә, 30 күн оразада бір ай оразада ә, біз қандай жақсылық істеп ораза ұстасақ ә, ораза ұстаған адамдардың аузын аштырсақ оларды қуантсақ қанша сауап алсақ осы бір айлық оразамыз біздің жыл 12 айға сол ә, жаңағы тақуалығы дейміз ғой соның жаңағы қуаты жету керек екен осы ә, тілейміз бәрімізде, Ә, жылда жылда осы рамазан айында тілейміз келесі рамазан айына төрт көзіміз түгел болып елімізбен халқымызбен тыныштықта амандықта бірлікте аман есен жете беруімізге алла тағала нәсіп айласын деп тілейміз сол тілектерімізді алла тағала қабыл руханиятымыз жоғары болсын ә, қазақстан еліміз ә, мықты қуатты мәдениеті жоғары ә, иманды ел халық мемлекет болымызды алла тағала өзі нәсіп айласын уассаллаллаху ала хайр хауқихи мұхаммадин уа